Қазақстандықтарды үш мемлекеттік мереке күтіп тұр. Осыған орай барлық халыққа қызмет көрсету орталығы, соның ішінде мамандандырылған орталықтар 1-ші, 7-ші және 9-ші мамырда жабық болады. 4-ші мамырда сенбіде орталықтар 18:00-ге дейін, кезекшілер 20:00-ге дейін жұмыс істейді, ал 8-ші мамыр тек кезекші орталықтар үшін жұмыс күні. Олар сағат 13:00-ге дейін ашық болады. 10-ші мамырдан бастап фронт офистер әдеттегі кестеге оралады. Қарапайым халыққа қызмет көрсету орталықтарының жұмыс күні 9:00-ден 18:00-ге дейін, кезекшілердің жұмыс күні 9:00-ден 20:00-ге дейін, ал сенбі күні 9:00-ден 13:00-ге дейін жұмыс істейді. Еске салайық, бұған дейін Еңбек министрлігі демалыс күнін 4-ші мамыр сенбіден 8-ші мамыр сәрсенбіге ауыстыру туралы бұйрықты бекітті. Осылайша мамыр мерекелерінде қазақстандықтар 3 күн қатарынан демалады.